Хей, баршаңызға сәлем, Сампо. Бүгінгі видеода мен Майнкрафт выживаниямның жетінші бөлімін жалғастыратын боламын. Иә, мен Майнкрафт выживаниям деп дей беремін, мен негізінде бұл Нубиктің өмірі жеге. Иә, Нубиктің өмірі бұл рубриканың аты. Бірақ та мен ұмытып кете беремін оны айтуды. Ё-моё. Так, жеге, иә, в общем, біз бастаймыз. Біз, в общем, алдыңғы бөлімде шахтаға барған болатынбыз. Шахтаға барып, біраз заттар жинап тастадық біз деген. Біраз заттар жинап, біраз еңбек еттік қой біз деген кәдімгідей. Иә, в общем, шахтаға бардық, тағы не істедік? Болды енді. Так, енді бүгін мен порталға барамын. Иә, в общем, порталға дайындалу керек. Біз, в общем, алдыңғы бөлімде алмаздар таптық, железалар таптық, тағы не, көп заттар таптық біз алдыңғы бөлімде. Так, давайте бұл заттарымызды салып қояйық. Міне, еще менде портал бар қазір, порталға баруға дайындалуға. Мындай, ой, портал деппін ғой, аты қандай еді? Обсидиан бар, обсидиан бар дайындалуға. Так, енді біз қазір енді уақыт созбай, тез тез баруға әрекетін жасайық. Так, тоқта, андай зат жоқ па менде? Менде өртейтін зат жоқ қой. Ё-моё, өртейтін зат керек қой маған қазір енді. Так, о, міне, сындырамыз мыналарды. Так, күрек, ой, күрек жоқ па? Болды, енді осылардан түсіруге тырысайық. Деп қоя береміз. Ё-моё, түссе. Ай, ё-моё, түспей жатыр. Түсші, ё-моё, ой. Кремень неғып керек кезде түспей қалады екен? Ай, ё-моё. Түссейші, кремень, ёп, пашамай, түссейші. Мынаны бүкіл кремень алып қояйықшы, давай. А, міне, түсті. Наконец-то түсті әйтеуір. Так, енді бізде бар. Ендеше біз қазір жасап алайық өзімізге керекті затымызды. Так, железо менде бар. И огнево бар. Так, шалбарымызды киіп аламыз. И давайте өзімізбен бірге сәл железо алып кетейік. 13 железо, 13, 45. Так, мынаның жартысын алып алайық. Мынаның да жартысын алып алайық. Так, болды. Так, енді бізге портал салатын жер керек. Давайте мына үйдің артына салайық. О, мына жерде секілді ғой, иә? Так, давайте бұны былайына салайық. Мынаны астын қазып, и солайына салайықшы. Так, жеге, енді біз қазір порталымызды құрып алайық. Ал сендер болсаңдар, арнаға тіркеліп, лям лайк жинап тастаңдар, әрине, сол баяғыдай. Лям лайк деген сендерге оңай емес, ой, қиын емес деген ғой. Иә, қиын емес лям лайк сендерге. Сол үшін сендер жинап тастай аласыңдар. Ай, мен дәу қылып жібердім ғой, иә? Так, жақсы. Так, дәу қылып жіберген сияқтымын. Давайте ендеше біз өзіміз дайындалайық, керекті заттарымызды алып алып. Так, давайте, блоктар керек болады ғой маған қазір барғанда. Так, давайте алмаз деген бағалы қойып салып тастайық. Так, ендеше біз өзіміздің порталымызға аттанамыз. Иә, давай. Сендер жеге видеоға 60 лайк жинап тастаңдар дедім, ал сендер 60 лайкты жинап тастадыңдар 2-3 күнде. Ал мен одан кейін сразу түсіріп отырмын. Давайте енді тағы да бір қайталап жіберейік сол 60 лайкты. Одан кейін мен 8-ші бөлім түсіретін боламын. Так, давай. Біз, в общем, бір нормальный, әдемі бір жерден шықтық. Даже мына аяқтан не то болсақ та болатын сияқты. Мә, қараңдаршы, мына шейдермен кәдімгідей әдемі болып тұр ғой мына аяқ. Кәдімгідей әдемі болып тұр. Айбай, мына лаваны қараңдар. Давайте мына жаққа мындай блоктар қойып кетейік. Хоп. Таппай қалсақ тағы жерімізді. Ё-моё, қарасаңдаршы мына жақты. Қандай әдемі болып тұр. Қып қызыл болып тұр ғой мына жақ. Так, и сосын мен неге жиі постройкалар салмаймын? Неге мен постройкалар салмаймын? Постройкалар салған деген әдемі емес па? Сәл постройкалар салып, не істеп тұру керек еді? Сәл жүре бермей, сәл постройкалар салып. Так, ой. Так. Мына жақта бір керемет бір зат бар ма? Давайте ана жаққа қарай бара берейік. Мен, иә, в общем, мен крепость табуым керек қой, әрине. Крепость таппасам, крепость таппасам болмайды. Так, тамақ жеп алайын. Крепость таппасам болмайды маған. Так, анау крепость емес па? Ой. Так, крепостьті біз сразу тауып алдық. Иә, о, міне, мына жерде тұр екен даже. Иә, жиги, бұл деген кайф. Бізге спаунға жақын жерге крепость тауып алдық. Енді бізге барынша өлмеуге тырысу қажет. Так, бір екі дрим болып жүрейік. Так, жақсы. Кеттік. Ал ендеше біз хоп деп блоктарымызды қоямыз. Хоп деп блоктарымызды қоямыз. Так, мына жақта тастар жоқ, мына жақта тастар жоқ. Так, мен, в общем, жолым осы жер екенін біліп алдым. Так, ана жақтан маған атып жатыр, е. Мен қазір ендеше, ой, ой, мына жақта да бар, міне. Так, давайте сендерді шығарып жіберейін. Сендерді маған өлтіру керек. Так, давайте сені садақпен өлтіріп тастайын. Так, өл. Маған әлі түспеді мынандай. Иә, маған әлі түскен жоқ бұл. Хоп, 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 хоп. Так, давайте ендеше сендермен бір екі қырылып жіберейін. Сендердің оттарың маған өтпейді, жеге. Сендердің оттарың маған өтпейді. Хоп, хоп. Хоп. Так, түсті ғой. Ай, ё-моё, әлі де түсіп қойған жоқ па? Так, жақсы, алып мына жақтағысын тонайық. Мынаны қараңдар, жеге. Так, мен сендермен қырылғым келіп тұрған жоқ. А если қырылам десеңдер, мына жаққа жақындаңдар. Давай. И одан кейін мен сені өлтіремін керемет қылып тұрып. Давай, бері кел. Давай, давай, давай. Ой, әдемі. Так, ендеше сендермен қырылу керек. Давайте, келіңдер. Давайте, шығыңдар, дүниеге келіңдер. Так, біреу түсті. Жақсы, біреу түсті. Жиги, менде тамақ жоқ па, не? Ё-моё, жиги, мен тамақ алуды ұмытып кеткенмін ғой. Қандай тупоймын мен, а? Тупой екенмін ғой мен. Жиги, менде тамақ жоқ, ойланыңдар, менде тамақ жоқ. Мен даже өзім ойлануым керек. Қазір менде тамақ жоқ, мен қазір өліп қаламын ғой. Мен қазір енді соңғы яблокамды жеп, амалдап, мына жақтан тез тез шығып алу керек. Так, так, так. Жеймін, жеймін, ал жеймін. Яблоко жеймін. Так, енді маған барынша өлмеу керек. Так, енді өлмеу керек. Ай. Так, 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 ё-моё, не істесем болады мен, а, мына жақта? Қазір менде қарным ашып жатыр уж. Так. Зомбидің еті артық етпейді. Бірақ та, әрине, зомбидің етін берсе. Хоп, давайте атқыза өлтіріп тастайық. Так, чиги, мен тез тез жинағым келіп тұр. Жинап, жинап мен қайтуым керек тез тез. Түсіндір, ё-моё. Мен қазір өлсем, онда барлығы бітті. Ай, ё-моё, жандырмаңдар, еу, жандырмаңдар. Так, түсті, екеу. Бесеу жинайшы, бесеу жинайшы, бесеу жинайшы. Мына хпым жетші, кәдімгі бір зомбидің еті түсші. Бір зомбидің еті. Бір ғана зомбидің еті. Соны жеткіземін мен. Так, түсті әйтеуір. Ал боламыз, қашамыз. Так, жеге. Бір зомбидің еті бар. Бір зомбидің еті. Енді осымен мен барынша амалдауым керек. А то мен қазір өлемін. Кәдімгідей өліп қалайын деп тұрмын. Давайте мына аяқты сәл аралап жіберейікші. Не заттар бар екенін көріп жіберейік. Так, ана жақта бір зат. Так, жеге, күте тұрыңдар. Ё-моё. Менде видео өшіп қалды. Так, жақсы, жалғастыра береміз. Так, маған енді өлтіру керек барынша мыналарды тез-тез. Мен қазір өлтіріп, үйге барып тамақ алуым керек енді. Амалдаймыз енді, амал жоқ. Ой, так, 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 так. Сендердің ұрғандарың маған ұнап тұрған жоқ. Атып алыңдар. Так, енді мен сендерді өлтіремін. Так, енді зомбидің етін жеуге тура келеді. Так, так, так. Так, мынаны біз қазір өлтіреміз. Хотя бы мен қазір... Жоқ, мен қалай топас ұқсап тамақ алып келмеген? До того топаспын ба мен сонда тамақ алып келмей? Ёппашамай. Тамақ табу керек маған, жеге тамақ табу керек. Так, зомби. Оның артында бір мынандай бір жаман адам тұр. Так, давайте ендеше. Бері кел, бері. Давай, давай. Так. Ё-моё. Так. Уф, зомби, зомби, зомби келіңдер. Зомбиді өлтірейінші мен. Так, ё-моё. Зомбидің еті түспей жатыр, жеге, зомбидің еті түспей жатыр. Жақсы, жақсы, жақсы. Так, бізге барынша амал қалу керек бәрібір. Мен қазір егер де өлетін болсам, онда менің бүкіл заттарым кетеді. Так, алтау жинадым. Жеге, алтау деген әдемі ғой. Давайте енді біз бұл жақтан жоқ болып кетеміз үйге қарай. Так, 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 так. Бұл жақтан мен жоқ болып кеткім кеп тұр, бірақ та маған әлі де аралау керек. Давайте. Удар тигізбей өлтіре аламын ба? Енді амал жоқ, енді садақпен өлтіріп тастайыншы. Жеге! Шлем, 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 шлем. Так, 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 так. Шлем түсті, жеге, потолок шлем түсті. Жеге, шлем, ё-моё, біз деген қазірден бастап уже өлтіріп кетейін деп жатырық па? Не істейміз біз? Андай жаман адамды. Так, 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 так. Так, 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 так. Ой, жоқ, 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 жеге, жеге. Так, менің жолыма мына бәле тұрып алыпты. Ахаха. Так, арттан атып жатыр маған. Тез-тез қашу керек. Ата-аналар қазір маған тигізеді. Менде хп аз, тамақ та жоқ. Жүгіре алмаймын мен уже, жеге. Так, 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 міне, міне. Так, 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 мен уже жүгіре алмаймын, жеге. Так. А давайте біз бүйтеміз. Или рисковать етіп керегі жоқ па? Так, мен қай жақпен келген едім? Рисковать етпеске болмай тұр, жеге. Давай. Келіңдер. Ешкім жоқ қой, а? Так, давайте сразу жеп аламыз. Екеу ақ түсіпті сондағысы. Так, ендеше біз енді кетеміз. Так, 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 так. Так, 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 так. Керемет. Жарайды, бергендер ендеше. Так, хоп, хоп, хоп. Так, хоп. И давай. Келе беріңдер смело. Ағаш. Ой, ағаш та жоқ қой менде. Жеге, неге мен заттарымды тастап кеткенмін, топас ұқсап. Әшейінде заттарымды алып жүретін адаммын ғой мен, ё-моё. Заттарымды тастамайтын адаммын ғой мен. Тігі-тігі-ай. И хоп. Сөйтсе, біреу келеді ана жақтан. Так, керемет, ё-моё, біз деген керемет тамақтар тауып алдық. Мен мынандай грибтарды неге алмадым жаңа? Давайте мыналарды да жинап алайыншы. Жоқ, мен жаңа ғана негізінде алуым керек еді осындай грибтарды и тамақ жасап алатын едім мен. Жоқ, жеге, біз қарнымызды тойдыртып жүгіре алсақ та, бізге по-любому толтыру керек до конца, а то біздің хп толмайды. Ё-моё. В общем, так, мен видео тез өтіп кеткен сияқты, бірақ та мен біраз нәрсе бітіріп тастаған сияқтымын, бірақ та кәдімгідей тез өтіп кеткен сияқты видео. Ай, ё-моё. Так, әне біздің портал. Уф, так, қайтамыз, жеге, қайтамыз, қайтамыз. Так, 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 қайтамыз, қайтамыз, қайтамыз. Мен бас сан аяқты ұмытып қалмасам болды. Иә, бірақ та менің жолым болды. Мен әйтпесе өліп қалатын едім. Мен ондай жерлерде негізінде көп өлемін. Ё-моё, қайттық. Ал, жеге, үйімізге қайтамыз. Иә, көп болмадық, бірақ та үйге қайтпасам да бір жағынан болмады. Оф, керемет, әйтеуір біз үйге жеттік. Так, заттарымызды салып тастайық. Ё-моё, тамақтар, қаяқтасыңдар, қаяқтасыңдар, тамақтар? Тік тік, нан жасап алайықшы. Тамақтар кәні? Оф, так, жеге, ё-моё, мен қазір мына жақтан, огородтан сәбіз жеп алайыншы. Ё-моё, сәбіз. Так, иә, жеге, қараңдар, бағалы заттарды мына жаққа саламыз біз, әрине. Так, бізге ең маңызды және де керек заттарымыз бұл, иә, и соларды осы жаққа салу керек, өйткені біз бұлармен керек, в общем, кәдімгідей керек болады бұл заттар. Так, уф, ё-моё, жеге, біз әйтеуір дегенде үйге қайттық. Иә, сендерге енді қызық болды деген ойдамын. Мен енді видеоны, жеге, осы жерден аяқтаймын. Ал сендер арнаға тіркеліп, лям лайк жинап тастаңдар. Ал ендеше, давайыңдар.